орталық референдум комиссиясы қазақстандықтарға үндеу жасады. Үндеуде 5-ші маусымда өтетін республикалық референдумға кәмелет жасына толған және белсенді сайлау құқығына ие еліміздің кез келген азаматының қатыса алатыны айтылған. Жергілікті атқарушы органдар дауыс берушінің тұрғылықты жермен тіркелген мекенжайы негізінде алдын ала тізім жасайды. 20 мамырдан бастап әр азамат өз учаскесінен жеке басына қатысты деректерді тексере алады. Түзету қажет болса, немесе тізімде аты жөніңіз болмаған жағдайда учаскелік референдум комиссиясына жүгіне аласыз. Комиссия мүшелері ел тұрғындарын азаматтық жауапкершілік танытып, республикалық референдумда белсенділік танытуға шақырады.